Құнанбайұлының 75 жылдық мерейтойын құрметіне Сарсу ауданы Жаңатас қаласы Айгөлек бөбекжай бақшасының кішкентай бүлдіршіндерінің өлеңдерін қабыл алыңыздар. Менің атым Болат Айсұлтан, мен 5 жастамын. Абай Құнанбайұлы қыс өлеңін айтып беремін. Ақ киімді денелі ақ сақалды, соқыр мұқау танымас тірі жанды. Үсті басы ақ қырау түсі суық, басқан жері сықырлап келіп қалды. Дем алысы үз көрік, аяз бен қар, кәрі құлан қыз келіп әрек салды. Ұшпадай бұртын кейін оқ шырайтып, аяз бенен қызарып ажарланды. Бұл да қасы жауып екі көзден басын сүксе қар жауып мазандалды. Бұрандай бір құсарғыр долданғанда алты қанат ауырда үше қалды. Әуес көріп жүгірген жас балалар беті қол домығын үсік шалды. Жидел мен туан қабаттап келген малшы бет қарауға шыдамай дер сайналды. Қар кепкенге қажымыз қайран жылқы, титған құруына азақ қалды. Спендерге тұмсығын салды қасқыр, балшыларын қорқыма иткем алды. Сомыға малды жайып түзетінде үйгі өлтірмес қайрат қыз бұз қамалды. Ит жегенше қондыбай қанай жетін, көр жіберіні ан тұрған кәрші алды.